бүкіл әлем жеңісті, жеңіс, жеңіс тіршіліктің жүрегі. Мамырда Ұлы Отан соғысының аяқталғанына 75 жыл толады. Сұрапыл соғыс жылдары Қазақстанның жеңіске қосқан үлесі зор. Соның ішінде 17 жасар Әлия Молдағұлова батыр қызымыз да бар. Әлия Молдағұлова 1925 жылы Ақтөбе облысы Қобда ауданы Бұлақ ауылында дүниеге келген. Оның шын есімі Илья. 1943 жылы снайперлер дайындау орталық әйелдер мектебін аяқтайды. Осы жылдан бастап 54-ші арнайы атқыштар бригадасы 4 батальонының снайпері болған. Жау әскерінің 30-дан аса сарбазы мен офицерінің көзін жойған. Әлия Молдағұлова 1944 жылы 14-ші қаңтарда Псков облысының солтүстігіндегі Новосокольники ауданында қаза тапты. Осы жерде Манакова ауылында жерленген. Әлия Молдағұловаға 1944 жылы 4 маусымда Кеңес одағы батыры атағы берілді. Ленин орденімен марапатталды. Жеңіс жыры. Өрт лаулап, бұқырлап қорғасын. Шеңгелін қанды ажал жайғанда ойрандап жауыздың ордасын. Болдық біз найзағай майданда. Жеңіс туы, жеңіс туы желбіресін мәңгілік. Жеңіс жыры, жеңіс жыры асқақтасын жаңғырып. Бел шешіп қабаған ашпаған, бой жазды күлімдеп қалың ел. Әлемді апаттан сақтаған, жеңіспен оралды жауынгер. Жеңіс туы, жеңіс туы желбіресін мәңгілік. Жеңіс жыры, жеңіс жыры асқақтасын жаңғырып. Жеңісім салтанат сән сәулет, өмірім өркендей береді. Жеңісім береке бақ дәулет, осы ғой адамға керегі. Жеңіс туы, жеңіс туы желбіресін мәңгілі. Жеңіс жыры, жеңіс жыры асқақтасын жаңғыры. Жас болаша ер қадірін біледі, жас нарма қараспанды түреді. Жырлап жатыр бүкіл әлем жер.